Ұлы Отан соғысының 70 жылдығына арналған әскери шеруге тура бір ай қалды. Қазір оған еліміздің қарулы күштері қызу дайындалып жатыр. Өйткені биыл Қазақстанда бұрын соңды болмаған әскери шара өтпек. Ұзындығы 6,5 шақырымға созылатын шеруге 5000-дай сарбаз бен 300-ден астам техника қатысады. Әріптесім Жасын Біркенов қазақ қаруының қауқарын көзбен көріп, қолмен ұстап қайтты. Әскери шеруге бір ай қалса да сарбаздардың босаңсуына жол жоқ. 4 қаруын сайлап жатыр. Өйткені шеруде сыптай болып сапқа тұратын әскерлермен бірге қарым қабілеті күшті техникада жүріп өтеді. Әскери шарада мақтанышқа айналған қауқары зор әрі ұтқыр-ұтқыр заманауи қару-жарақтар көрсетіледі. Осылайша қарулы күштер ел тыныштығын қамтамасыз етуге, кез келген қауіпке тойтарыс беруге мүмкіндігіміз бар екенін паш етпек. Бұл зымырандар С-200 және артынатан С-300 деп аталды. Бұлар ең мықты зымырандардың бірі болып саналады. Бұлар мүмкіндігі өте жоғары, 1 секундына 1000-1500 метрді бағындырады. Бұлар Қазақстан Республикасының әуе кеңістігін қорғауға арналған. Тағы бір жаңалық. Биылғы шеруге Ұлы Отан соғысынан қалған танкілер, пушкалар мен ұшақтар қатысады. Исторический часть болады. Бұрыннан танк Т-34 Катюша дейтін баяғыда болған, пулеметы Максим будут, пулеметы винтовки Мосина будут, артиллерийские системы Д-30, пушки будут со времен Великой Отечественной войны. Ұлы жеңіске қол жеткізген қарулар міне осы. Жаудың сауытын отқа орап жайратқан танкілер мен пушкалар. Енді олар сұрапыл соғыстан сыр шертетін жәдігерлерге айналып отыр. Атаңызға айналған қару-жарақты сізбен біз мамырдың 7-сі күні өтетін әскери шеруде көре аламыз. Бұл Қазақстанда бұрын соңды болмаған әскери шеру болады. 5000-дай әскери қызметкермен 220-дан астам әскери техникадан құралған сап, назар аударыңыз, 6,5 шақырымға созылады. Шараның тағы бір ерекшелігі сол, 85 әуе кемесінің қатысуымен үлкен авиашоу ұйымдастырылады. Тікұшақтар мен ұшақтардың көк аспанда 70 деген санда жазу жоспарланған. Жасын Біркенов, Өмірбек Ізімов, Астана.